Сәлем, Айғанат Қықтар, араға бір жыл салып, Айғанат Олимпиадасы Алматы қаласы Сәтбаев университетінде сіздермен бірге қайта қауышты. Дегенмен, мұна жер сәл осы Олимпиаданың атмосферасын бермей тұрған секілді. О, міне осы жақсырақ болған секілді. Ендеше, Айғанат қоры қазақстандық кәсіпкерлердің ауыл балаларына арнаған жобасы. Бүгін Олимпиаданың республикалық кезеңінің бірінші күні. Дәл қазір біз Алматы қаласының вокзалында тұрмыз. Сіздермен бірге балаларды бірге күтіп алатын боламыз. Сәлем, Султан. Өзіңді таныстырып өтсең, қай облыстан келдің? Барлықтарыңызға сәлеметсіздер ме? Мен Жамбыл облысының IQ23 топ мүшесі, қазіргі уақытта Айқанат Олимпиадасының үшінші кезеңінің волонтері толық есімім Әсет Олсықтан. Жалпы Айқанат Олимпиадасы бұл жылдан жылда дамып жатыр да, және осы жылы өткен жылдарға қарағанда өте белсенді болады деп есептеймін. Айқанат Олимпиадасының көп деген балаларға беріп жатқан кереметтері бар. Айқанат Олимпиадасы ерекшелігі ең бірінші ауыл балалары, екіншісі армандар мекені, мүмкіндіктер мекені, армандардың орындалатын мекені. Дәл қазір Сәтбаев университетінің студенттері біздің айғанаттықтарымызға экскурсия жүргізіп жатыр. Бірге көрейік. Айғанатқа дейін, айғанаттан кейін айғанат жобасы ауыл балаларының көзқарасын 3 жыл ішінде айтарлықтай өзгертеді. Дәл қазір біз қордың фото тарихы үшін фотосессия жасап жатыр. Сәлеметсіз бе, менің атым Айолым, мен Маңғыстау облысынан келдім. Мен өзімді өте жақсы сезініп тұрмын, себебі Айғанат Олимпиадасы ол өте үлкен олимпиада болғандықтан, бізге осындай жетістікке жету ол үлкен біз үшін мәртебе болып саналады. Осымен қарбаласқа толы финалдың бірінші күні өз мәресіне жетті. Бүгін біз барлық облыстарды вокзалдан күтіп алып, өз жатақханаларына орналастырдық. Ал ертең әрбір айғанаттық үшін маңызды күндердің бірі. Қызықтың бәрі әлі алда.